Қазіргі заманда әр адам өз денсаулығын күтуді жауапкершілігіне алу көптеген қатерлерден сақтайды. Мен, Лаура Қайырбекқызы, бала кезден созылмалы ауруларға душар болып, 33 жасымда белім жүргізбей, үйден шыға алмай қалдым. Тибет медицинасын терең зерттеп, өз денсаулығымды қалпына келтіру жолында бірталай тәжірибе жинадым. 10 жылдан артық уақытта мыңдаған адамдарға диагностика, консультация жүргізіп, жеке ем схемаларын жасадым. Қазақстан, Ресей, Израиль, Өзбекстан мемлекеттерінде көптеген клиенттерім тамаша нәтиже көріп, созылмалы ауруларымен қоштасты. Егер де сіз дертіңізге дауа іздеп жүрсеңіз, қауіпсіз табиғи жолмен денсаулығыңызды қалпына келтіргіңіз келсе, маған хабарласыңыз. Көне тибет медицинасының УСИН жүйесі арқылы тегін онлайн консультация ала аласыз. Заманауи клиникаларда өткізілетін клетка деңгейіндегі капилляроскопия диагностикама жазыла аласыздар. WhatsApp номерім 8 777 274 35 44 немесе профильдегі ссылка арқылы өтіп жазылыңыздар.